Зарина топ шмайлы тағамдарды тұтыну арқылы артық салмақтан арылған. Ол 3 айда 5 келі салмақта ұстапты. Зарина бірнеше жыл түрлі диета ұстап көрген. Бірақ өзі қалағандай нәтижеге қол жеткізе алмаған. Амалы таусылған бойжеткен анасының кеңесімен күнде таңертең майлы ет немесе қойдың құйрығын пісіріп жеуді әдетке айналдырған. Танерсин тойып тамақ жегенді жақсы көремін, және оны дұрыс деп санаймын. Неге десеңіз, себебі таңғы жеген тамағым ол маған күнгі бір күнге деген энергия сыйлайды. Сол арқылы мен өзімді белсенді сезінемін. Танер көбінесе кешкісін жаңағы майлы тамағымды, жаңағы палау, ет қуырам, анам салып жіберген қойдың майын жылтып жіберемін. Танерсин оны жылтып жеуге ыңғайлы болады маған. Көбінесе адамдар ойлайды, майлы тағамнан қашып бұл адам семізді кеш алдырады деп, бірақ мен кезегімде олай емес. Мен керісінше жаңағы майдың пайдасын білем. Май ол жаңағы энергия сыйлайды адамға, мидың дұрыс жұмыс істеуіне көмектеседі. Заринаның сөзін Қазақ тамақтану академиясының нутрициологтары да растады. Маманның айтуынша, жүрек қан тамыр ауруына шалдықпас үшін бір келі салмаққа 1 грамм май тұтынған жөн. Майды толығымен шектеуге болмайды, өйткені май бізде организмде ең негізгі құрылымдық компонент ретінде айтатын болсақ, біздегі барлық жасушалардың барлығының, яғни мембранасы деп аталынады, яғни қабаты, бұл майдан тұратын болады. Сол себептен май бізде организмге міндетті түрде қажет болып септелінеді. Одан кейін бар келесі кезекте мидың өзін айтатын болсақ, мидың өзінің құрамы бойынша көп мөлшер бізде майдан тұрады. Сол себептен, яғни импульстардың жүйке жүйесінің қызметін реттеуде, импульстардың берілуінде бұл майдың алатын рөлі өте зор болып септелінеді. Майлы асты шектен тыс жей беруге болмайды. Тамақтану тәртібін сақтаған дұрыс, дейді маман. Реттілікті сақтау керек болады. Жиі-жиі аз-аздан дегеннен гөрі, сіз нақты 3 рет тамақтанатын болсаңыз, сол 3 реттік тамақтанудың нәтижесінде де сіз өз салмағыңызды қалыпқа келтіре аласыз. Өйткені қайтадан тағы да әрбір тамақ қабылдау уақыты бізде 4-5 сағат аралықтық қамтуы қажет. Ал егер арасында жіберіп алып, одан кейін барып кешке қарай бір отырған уақытта күн ұзағына бір мезетте барлығын толтырып алып, жатардың алдында майлы бешбармаққа тойып алатын болсаңыздар, одан сіз салмақты азайтқаннан керісінше салмақты қоса беретін боласыз. Нутрициологтың айтуынша, қойдан гөрі жылқы етінің майлысын тұтынған дұрыс. Ол адам ағзасына 8 есе сіңімді. Испан диетологтарды артық салмақтан арылғысы келетіндер майлы тағам тұтынудан қорықпау керектігін айтады. Бірақ шектен тыс қабылдау да адам ағзасына кері әсерін тигізетінін ұмытпаңыз.